Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Жаңа атаулы әлеуметтік көмек бірінші сәуірден бастап беріле бастайды. Бұл жәрдемақы түрі кімдерге төленеді және қандай талаптары бар? Бірер сәттен соң тілші репортажынан көресіздер. Көктемгі әскерге шақыру науқаны басталды. Биыл Алматы облысынан 3000-дай бозбала отан алдындағы борышын өтеуге аттанады. Ақштан Ақжолтай хабар. Алматы облысының қосбірдей зілтеміршісі жасөспірімдер арасындағы әлем біріншілігінде топ жарды. Елімізде 1 сәуірден бастап тұрмысы төмен және көп балалы отбасылар атаулы әлеуметтік көмек алады. Жаңа жүйе бойынша жанұяда тәрбиеленіп жатқан әр балаға 21 000 теңге шамасында жәрдемақы төленеді. Жалпы саладағы жаңашылдықтар қандай? Атаулы әлеуметтік көмек тағайындау тетігі қалай өзгерді? Әріптесім Кәмшат Мұхамеджан мамандармен тілдесіп қайтты. Сюжет көрейік. Атаулы әлеуметтік көмек сезде елбасы тапсырмасынан соң көпті елеңдеткен жаңалық осы болды. Келер айдан бастап жағдайы төмен және көпбалалы отбасыларға көрсетілетін мемлекеттік қолдау түрі өзгереді. Яғни әр жанұяның табыс мөлшері есептеліп, тиісінше жәрдемақы тағайындалмақ. 14849 теңгеден аспайтын адамдарға атаулы әлеуметтік көмек көрсетіледі. Бұл дегенің шартты және шартсыз болып келеді. Енді қазіргі кезде осы жұмыс тобы құрылған болатын. Қазір енді күнкөріс деңгейінің 70%-ына дейін өсіруге көзделіп отыр. Президент айтқан атаулы көмек мөлшері 20789 теңге. Ол жөнінде айтпас бұрын, бұл жәрдемақы кімдерге тағайындалады, соны анықтап алсақ. Бүгінге дейін беріліп жүрген атаулы әлеуметтік көмектің міндетті шарты күнкөріс деңгейінің 50%. Яғни ол дегеніміз жанұялық табыстың 14849 теңгеден аспауы. Мысалға біз 4 баланы тәрбиелеп отырған ананы алдық. Отбасының табысы 50000 теңгені құрайды. Егер бұл табысты 5 адамға отбасы мүшесінің санына бөлсек, онда біз отбасының жан басына шаққандағы табысын 10000 теңгені аламыз. Келер айдан бастап жан басына шаққандағы жәрдемақы 14849 теңгеден 20789-ға өседі. Тағы бір өзгешелік, бұл төлемге бұрынғыдай мемлекеттен берілетін жәрдемақы, шәкіртақы, мүгедек баланың жәрдемақысы кіріс ретінде есептелінбейді. Ал балаларға 20789 теңге мөлшерінде бекітілген төлемді беріледі. Оны 4 балаға көбейтіп 83156 теңгені аламыз. Нәтижесінде отбасыға берілетін атаулы әлеуметтік көмек мөлшері 93945 теңгені құрайды. Атаулы әлеуметтік көмекке алып жүрген отбасының шәкіртақысы баласының мүгедек жәрдемақысы кірген болса, күміс алқа, алтын алқалар кірген болса, қазығы 1 сәуірден бастап бұл ақылар жәрдемақыға есептеуге кірмейтін болады. Сондықтан қазір 20789 теңге болып отыр бір адамға төленетін, ол әрбір балаға төленеді 20789 теңге. Жәрдемақы жаңашылдығы қуантқан көптің бірі талдықорғандық Меруерт Садықова. Көп балаларына 4 бала тәрбиелеп отыр. Өзі балабақшада күтуші болып істейді. Бүгінге дейін мемлекеттен 33000 теңге алып келген отбасы енді әлеуметтік көмектің еселенетінін естіп қуанып қалды. 4 балам бар. Атаулы әлеуметтік көмекті ай сайын 33000 теңге алып отырмыз. Балаларға қандай документ керек, қандай пособие, соны білу үшін келіп тұрмыз жұмыспен алып отырмыз. Табысымыз, мен 41300 теңге аламын. Күйеуім балаларға қарап, балалар сабаққа апарады, ең кішкентайым 2-де. Меруерт сияқты қазір елімізде көп балалы 340000 отбасы бар. Соның 40000-ы Алматы облысында. Президент тапсырмасымен келер айдан бастап олардың алды жаңа тағайындалған жәрдемақыны ала бастайды. Әлеуметтік көмекті рәсімдеу үшін жеке куәлік пен балалардың туу туралы куәліктері болса жеткілікті. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Аудан қала әкімдерінің баспасөз мәслихаттары жалғасып жатыр. Бүгін кезек кеген ауданның әкімі Талғат Байеділевке келді. Ақпарынша жаңашылған ауданда жарқын жаңалықтар көп. Кеңінге қазір 12 ауылдық округ қарайды, 34 елді мекен бар. Соңғы мәлімет бойынша 32400 адам тұрып жатыр. 2018 жыл қорытындысына сәйкес әлеуметтік экономикалық дамуда оң өсім қалыптасыпты. Тек ауыл шаруашылығында былтыр өнім көлемі 20 миллиард теңгеге жеткен. Өнеркәсіп көрсеткіші де осынша көлемде. Атап өтерлігі ауданда былтыр 1 035 000 киловатт-сағат электр энергиясы өндірілген. Кегенде жергілікті тұрғындар көзін қуантып, алып құрылыста жүріп жатыр. Аудан орталығында спорттық сауықтыру кешені бой көтеріп келеді. Жалпы құны 622 000 теңгеге жуық нысан мамырда ел қолданысына өтеді. Талғат Байеділев биылдыққа басымды мақсаттарында таныстырды. Басты орында ауданға инвестиция тарту, экономикаға тиімді жобаларды жүзеге асыру. Жоспарлы дүниелер қатарында іске қосылса, аудан экономикасы дамуына зор ықпал етер 2 ірі нысан бар. Ол біріншіден
Алка Энерджи жауапкерлігі шектеулі серіктестігі арқылы Кеген ауылынан құны 3 миллиард 300 миллион теңге болатын жел электростанциясын салуды жоспарлап отырмыз. Бұның қуаттылығы 15 мегаватт. Енді жылына 24 мың киловатт электр энергиясын өндіруді біз күтіп отырмыз. Екінші жобамыз бұл Тұзды бастау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арқылы жобалық құны 500 миллион теңге болатын Қарқара ауылындағы шөлядір учаскесінен бір жылда 10 тонна тұз, 10 тонна сода өндіруді қолға алатын завод салуды жоспарлап отырмыз. Ал Ұйғыр ауданында биыл бірқатар маңызды әлеуметтік мәселелер шешілмек. Атап айтар болса, Қалжат пен үлкен Ақсу ауылына дәрігерлік амбулатория салынады. Аудан орталығында 3 ауысымды 1 мектеп бар. Соны жою үшін жаңа мектеп құрылысы басталады. Оның жобалық құжаттамасы жасалып, ақшасы қарастырылған. Жерде инфрақұрылым да дайын. Сонымен қатар тағы бір мектеп күрделі жөндеуден өтеді. Ал 2020 жылға 1 миллиард 200 миллион теңгеге спорттық сауықтыру кешені тұрғызылады. Бұл туралы аудан әкімі баспасөз брифингінде айтты. 2018 жылғы аймақта атқарылған істерге есеп берген Шухрат Тұрдахынұлы әлеуметтік экономикалық дамудың барлық бағыттары бойынша оң өсім бар деді. Айта кету керек, Ұйғыр ауданының негізгі саласы ауыл шаруашылығы. Былтыр өлкені өркендетуге 10 миллиард теңге инвестиция тартылып, 25 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 76 мың тонна жүгері жиналып, жеміс-жидек бағының көлемі 2000 гектарға жеткен. Биылда шабдалы алқабы кеңейтіліп, Тенрикут элиталық көшеттер тұқымбағы жұмысын жетілдіреді. Сонымен қатар ет өндірісі қолға алынып, сүт тауарлы ферма құрылып, сәуірдің бірінен құс фабрикасы жұмысын бастайды. Сондай-ақ ел бас тапсырмасына сай мыңнан аса көпбалалы отбасына қолдау жасалып, 148 аз қамтылған жанұяға көмек көрсетіледі. 7-20-25 бағдарламасын іске асыру жұмыстары да жүйеленеді. 7-20-25 бағдарламасы бойынша енді біз өзіміз ауданда зерттедік. Қазір таңда бюджеттік қызметкерлермен жұмыс істеп келе жатырмыз. 29 адамның құжаты өтті. Жеріміз дайын. Қазір застройщикта жеке застройщик бар, компания «Стройиндустрия». Бізге осы үйлерді салып бітіміз деп отыр. Технолог жер мәселесін шешсек, оған енді заң аясында біз шешуіміз керек. Соған бір уақытымыз бар. Бір айдың ішінде биылғы енді бір 6 үй салсақ деген өзіміз жоспарымыз бар. Ұстаздық атты ұлы мамандық иесінің мәртебесін көтеру үшін заңға қандай өзгерістер енгізу керек, нендей жеңілдіктер жасау қажет? Облыста мұғалімдер мәртебесіне қатысты жаңа заң жобасының тұжырымдамасы талқыланып жатыр. Білім басқармасы және кәсіподақ ұйым өкілдері бас қосуында көтерілген мәселелер мен мұғалімдердің ұсынысы сараланған сюжетке назар аударалық. Қазақ халқының қалыптасуының аяқталуы. Ажар Кенгісханқызының ұстаздық еткеніне 35 жыл болды. Жоғары санаттағы мұғалім тарих пәнінен сабақ береді. Талай жастың талабын шыңдап, білім нәрмен сусындатып жүрген ұстаздың шәкірттері де түрлі байқауларда топ жарып жүр. Біріншіден баламен жұмыс жасайсың. Баламен жұмыс жасау деген күнделікті жасару деген сөз. Екінші, ата-аналармен жұмыс жасайсың. Қоғамдық ұйымдармен жұмыс жасайсың. Үшіншіден өз пәніңді балаларға түсіндірген кезде балалар алдыңда шабыттанып отырса, одан артық мен үшін бақыт жоқ. Білім саласы өз мамандығын шексіз сүйетін осындай ұстаздардың арқасында дамып келеді. Әйтпесе қазіргі жастар бұл салаға бара бермейді. Өйткені жұмыстың ауыртпалығы мен жауапкершілігінен бөлек негізсіз қоғамдық шараларға да жұмылдырылады. Әрі қағаз бастылығы да көп. Бұндай жүйеге шетелдіктер таңырқай қарайды. Problem of lots of paperwork in Kazakhstan. Сіздерде мемлекет бекітіп берген бағдарлама негізінде сабақ өту керек. Әрі соны қағаз жүзінде дәлелдеуіңіз қажет. Одан бөлек өзге де жұмыстар бар. Нәтижесінде балаларға бөлетін уақыт азайып, ал қағаз толтыруға уақыт көп жұмсалады. Ұстаз мәртебесін көтеру үшін ең алдымен оларға жағдай жасау керек. Яғни еңбегіне сай жалақы төленуі қажет. Білім және ғылым кәсіподағы қызметкерлері осындай ұсыныс жасап отыр. Мұғалімнің орташа айлық жалақысы республика бойынша орташа айлық жалақтан 38%-ке төмен екен. Қазақстандық педагог өзінің зор еңбегі үшін лайықсыз жалақы алуын біз әділетсіздік деп есептейміз. Сондықтан педагог мәртебесін арттыруда нақты іс-шаралардан, яғни білім қызметкерлерінің жалақысын көтеруден бастау қажет. Облыста мұғалім мәртебесіне қатысты 3 рет ауқымды жиын өткізіліп, ұсыныстар жинақталған. Оның ішінде ұстаздарға тұрғын үй алу үшін жеңілдіктер жасалу керектігі көрсетілген. Еңбек өтілі 30 жылдан асқандарға зейнетке шығу мүмкіндігін беру мәселесі де көтеріліп отыр. Бұдан өзге де талаптар бар. Қорғалу керек мұғалім. Мұғалім қазір мұғалімдердің көбінде жоғарғы білімді болса да,
өздерінің пәндері бойынша өтте ғылыми негіздерде білім бере алса да, біздің мұғалімдердің көбі қазір құқықтық сауаттылығы жоқ мұғалімдер. Осы облысымыздағы 500-ге жуық педагогтар, ауданды қалалық білім бөлімдерінің басшылары, барлық білім беру ұйымдарында жұмыс жасайтын қызметкерлермен талқылауға түсті. Сонымен облыс көлемінде тікелей осы білім басқармасымен, кәсіподақ ұйымымен бірлескен үлкен талқылау жұмыстары жүргізілді. Заңды талқылау жұмыстары облыста маусым айына дейін жалғасады. Барлық ұсыныстар мен пікірлер бірден білім және ғылым министрлігіне жолданып жатыр. Шыңғыс Қалден, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Нұр Отан партиясы, игілікті істер партиясы. Елдегі бас партияның Алматы облысы бойынша ғана құрылымдары көктем шыққалы ірілі ұсақты 464 игі шара ұйытқысы болды. Мәселен, дәл 8 наурыз күні өкілдері Талдықорған перзентханасына арнайы барып, жас босанған аналарды құттықтады. Аналарды құттықтаймыз. Бүгін сол дәстүрді бұзбайық деп сіздерге келіп жатырмыз. Перзентхана ұжымында мереке де демалыс күні де болмайды, тиісінше тыным да жоқ. Тәубе, тоқтаусыз босанып жатқан аналар. 8 наурыз күні де аққалаттылар 10 ананы аман есен босандырып алды. Жарық дүниеге торсық шеке 6 ұл, сүйкімді 4 қыз келді. Қуаныш иелерін дәл сол күні бірінші болып нұр отандықтар құттықтады. 8 наурызда 10 бала дүниеге кепті, 4-еуі қыз бала, 6-ауы ұл бала. Бақытты болсын, аспаны ашық болсын, бейбіт заман болсын, тыныштық болсын, ана баласымен, бала анасымен аман болсын. Сонымен қатар осы перинаталды орталықта қызмет жасап жүрген барлық медицина қызметкерлерін құттықтаймын. Себебі олар өздері мереке болсын, басқа болсын, күні-түні осы жерде жұмыс жасайды. Олар өздерінің уақытымен санаспайды, солардың еңбегі жана берсін. Партия белсенділері перзентханаға жалпы жылына 4 рет келуді дәстүрге айналдырған. 16 желтоқсан, 1 қаңтар және 8-22 наурыз. Себебі айтпаса да түсінікті. Бұл жолы олар перзентханада жатқан 73 анаға қуаныш сыйлады. Бірі Гүлжанат Орынбаева. 7 наурыз күні сағат 12:30 түстім. Толғақпен келіп, 8 күні таң сағат 5-те босандым. Ол алып келдім дүниеге. Негізі 8 босанам деп ойламын, мен 9-ына тосып жүрдім. Бірақ 8 күні ата-енеме, анама, апама сыйлық жасады. Нұр отандықтар мереке күндері көпбалалы аналарды да, мүгедек жандарды да, жетім балаларды да ұмытқан жоқ. Бәр-бәріне қандай да бір назар бөліп, мерекелік көңіл күйлерін арттырды. Мәселен, аудан қалаларда партия бөлімшелері қызметкерлері 5 және одан да көп баласы бар 100 отбасын қуантты. Аймақ бойынша ғасыр жасаған 53 асыл әжені құттықтады. Игілікті шаралар акциясы мұнымен аяқталған жоқ. Жақсы істер тізбегі 22 наурызға дейін жалғаспақ. Гүлжанат Бақылжанова, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Балдәурен эфирге қайта оралды. Жетісу арнасында осыдан 14 жыл бұрын тұсауын кескен бағдарлама енді жаңа форматпен жарық көрмек. Балаларға арналған телевизиялық ән байқауының көздегені талантты, өнерлі өрендерді іздеп табу, оларды халыққа таныту. Қазір хабардың түсірілім жұмыстары басталып кетті. Бағдарлама 23 наурыздан бастап көрерменге жол тартады. Балдәурен талай талантты баланың өнердегі тұсауын кесіп көрерменге таныстырды. Бағдарлама алғаш 2005 жылы эфирге шықты. Содан 5 жыл бойы кішкентай өнерпаздар бағын сынайтын алаңға айналды. Телевизиялық ән байқауы енді міне 9 жылдан соң жаңа студияда жаңаша форматпен шықпақ. Бұрынғы бағдарламаның бір санында 5 өнерпаз ән жарыстырып, соңында біреуі ғана келесі айналымға өтетін. Ал жаңа Балдәуренде 4 өнерпаз сахнаға шығады. Әрі қазылар алқасы дауыс беріп, алдағы айналымда өнер көрсететін 2 үміткерді нақ сол жерде таңдайды. Жоба авторы Азат Құсайыновтың айтуынша, телевизиялық байқауды қайта ашу көрермендердің сұранысы екен. Оның үстіне бұл тасада қалған таланттарды танытудың үлкен мүмкіндігі. Ең ана түкпірде көрінбей жатқан жаңағы кішкентай өнерпаздар, енді олардың кейбіреулері мүмкіншілігі жоқ мынандай үлкен конкурстарға қатысуға. Солардан іздеп тауып, соларды неге сахнаға шығарсақ деген ойымыз ғой. 7 мен 15 жас арасындағы балалардың кез келгені қатысуына болады.
Әншіге бағаны өнер әлемінде өзіндік қолтаңбасы бар майталмандар береді. Олар орындау шеберлігі бойынша жақсы және кемшін ұстарын ашық айтады. Жаңағы таңдан істейміз тағы да төменде болып шықты, кішкене жоғарғы ноталар шықпай жатты. Бағдарламаға қатысуға ниет білдіргендердің қарасы көп. Алакөлдік Таяна Төленбаевада аймақтық арнадағы ән додасында жеңімпаз атанудан үмітті. Республикалық халықаралық өнер бәйгелерінде топ жарып жүрген әнші қызға анасы продюсер болып жүр. Таянаның шығармашылық қоржынында қанша ән бар? Қандай әндер бар? 80-дей ән бар. Бұл негізі әнді өзі любой әнді жаңағы караокедан құлағына наушник қойып тыңдап алып, соны өзі үйреніп алады. Дайындығы өте жақсы. Ал бағдарламаны Әлібек, Салауат сияқты жетісу жұртына жақсы таныс, алты әнші өрен тізгіндейді. Екі топқа бөлініп, кезектесіп, хабар жүргізетін олар жобаның қызықты жүзеге асуына барымызды саламыз деп отыр. Ал жеңімпаз бас жүлде иегерін демеушілердің қомақты сыйлығы күтіп тұр. Әрі жетісу арнасы арнайы бейнебаян түсіріп бермекші. Бағдарламаның алғашқы саны 23 наурыз сағат 18:00-де көрсетіледі. Мұхит Тоқтасы, Мәди Байбосынов, Жетісу, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасасақ, ендігі кезек жаһан жаңалықтар топтамасында. Эфиопияда ұшақ апатқа ұшырап, ішінде отырған 157 адам мерт болды. Қаза тапқандардың арасында Біріккен ұлттар ұйымының мүшелері де бар. Аддис Абебадан Кенияға қарай бағыт алған әуе көлігі аспанға көтерілгеннен кейін 6 минуттан соң жерге құлаған. Әзірге апаттың нақты себебі анықталмады, ал жергілікті билік бүгін елде қаралы күн жариялады. Австралияның Виктория штатында орман өрті өршіп тұр. Табиғи апаттан 30 тұрғын үй мен 70 қора қопсы жанып кеткен. Сонымен қатар жалын 100 мың гектар жерді күлге айналдырған. Абырой болғанда тілсіз жаудан қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Қазіргі таңда апат аймағына 2 мыңнан астам өрт сөндіруші мен 60 шақты ұшақ жұмылдырылған. Қызыл жалынды өшіруге аптап ыстық пен күшті жел де кедергі келтіріп тұр дейді мамандар. Алайда синоптиктер алдағы күндері елде жаңбыр жауып, отты сөндіруге септігін тигізетінін айтады. Әлемдегі ең қарт адам Жапонияда тұрады. Оның жасы 116-да екен. Канья Танака есімді тұрғын Гиннестің рекордтар кітабына енген. Бүгінде ол қарттар үйін паналап жүр. Таңертең ерте тұруды әдетке айналдырған ол тәтті тағамдарды жегенді де жақсы көреді екен. 103 жасында қатерлі ісікке шалдыққан қарияға күрделі ота жасаған. Алайда одан бері денсаулығына бірде бір рет шағымданбапты. Айта кетейік, бұған дейін әлемдегі ең қарт тұрғында осы Жапониядан болатын. Ол 117 жасында өмірден озған еді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Алматы облысында 3,5 мыңға жуық су тышқанының кептірілген терісі тәркіленді. Тәртіп сақшылары бұл заңсыздықты Жамбыл ауданындағы полиция бекетінде әшкерлеп отыр. 5 сөмкеге салынған бағалы терілер автобустан Түркістан облысынан Алматы қаласына жеткізілуі тиіс болған. Жүргізушінің айтуынша белгісіз біреу сөмкелерді тиісті орынға дейін апарып беруді сұраған. Әрі андатор терілеріне қатысты ешқандай рұқсат қағазын да бермеген. Қазір осыған байланысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Мұнымен қоса терілердің бірнешеу сараптамаға жіберілді. Соның қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Тәртіп сақшылары 5 жол сөмкесін тәркіледі. Оның ішінде 3440 су тышқаны, яғни андатордың терісі айқын анықталды. Автобус жүргізушінің оны тасымалдауға, ұстауға немесе сатуға ешқандай рұқсат етілген құжаты болған жоқ. Бұл дерек бойынша қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар мемлекетке келтірілген материалдық шығын есептелуде. Биыл Алматы облысында сотталған 80 азамат жұмысқа орналасты. Оның 60% жастар. Бұл туралы облыстық пробация қызметінің мамандары жастарға қызмет көрсету орталығында өткен жиында мәлімдеді. Онда қатысушыларға, яғни бұрын істі болған азаматтарға жұмысқа орналасу жолдары түсіндірілді. Жалпы қазір түзеу мекемелерінен босап шыққандарды қоғамға бейімдеу жұмыстары жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Оларда еңбекпен қамту ісінде де ілгерілеушілік бар. Әсіресе мемлекеттік бағдарламалар үлкен септігін тигізіп отыр. Мәселен, кәсіптік қайта даярлау курсынан өтіп бірнешеу жұмысқа орналасса, тағы біразы кәсіп ашу мүмкіндігіне ие болды. Бұл ретте Атамекен облыстық кәсіпкерлер палатасы көмекке келмек, яғни мемлекеттен қайтарымсыз грант алып бизнес жоспарларын жүзеге асыра алады.
За 2018 год служба... Жалпы өңірімізде 3309 сотталғандар бар. Былтыр оның 573-ші тұрақты жұмыс орынға орналасты. Ал биыл істі болғандардың 800-900-ін қамтуды жоспарлап отырмыз. Биыл Алматы облысы бойынша 3000-нан аса бозбала әскер қатарын алынады. Отан алдында борышын өтеушілердің алғашқы легі наурыздың 14-інде аттанбақ. Қазір елімізде көктемгі әскерге шақыру науқаны жүріп жатыр. Ол 4 ай бойына жалғасады. Осы уақыт аралығында 1992 және 2001 жылы аралығында туған 2000-ға жуық азаматты іріктеп алу жоспарда бар. Сондықтан бүгін қорған істер жөндегі департамент басшылығы науқан алды дайырлықты тағы бір пысықтап алды. Жауапты тұлғалардың басын қосып нұсқаулық әдістемелік жиын өткізді. Онда 2018 жылдың қорытындысы шығарылып, алдағы мақсат міндеттер талқыланды. Әр құрылымдық бөлімдердің өкілдері әскерге шақырудағы түйткілді мәселелерді ортаға салып шешу жолдарын қарастырды. Жалпы комиссия бозбалаларды күштік құрылымдарға жіберу үшін олардың білімі мен мамандығына баса назар аудармақ. Әр әскерге баруды кейінге шегеру үшін отбасы жағдайы мен денсаулығының жарамдылығын да негізге аламыз дейді. Біздің Алматы облысымыз күзгі нарядты орындады 100%. Қазіргіде алдымызда госзаказ бар, соны орындау үшін біз осы жиынды өткізіп отырмыз. Әскерге шақыру компаниясында бізде толықта мен айтылам, ешқандай проблема сұрақтары жоқ. Өйткені біз ол 10-ші қаңтардан бері басталған жаңағы зерделеу жұмыстар бәрін өткізгенбіз уақытысында. Ақштан Ақжолтай хабары. Жетсул қос зілтемірші Лас-Вегаста өтіп жатқан жас өспірімдер арасындағы әлем біріншілігінде чемпион атанды. Сайрамкез Ақмолда мен Сайхан Тайсуев қарсылас шақ келтірмей алтын медальді олжалады. Алдымен 61 келі салмақ дәрежесінде облыстық дарынды балаларға арналған спорт мектебі интернатының оқушысы Сайрамкез Ақмолда сынға түсті. Қос сайыс қорытындысы бойынша ол 257 келіні еңсеріп ең жоғары нәтиже көрсетті. Одан соң үштөбелік Сайхан Тайсуев 67 келі салмақта ел намысын қорғап, Қазақстан қоржынына 2-ші алтын медальмен толықтырды. Ол қорытынды есепте 288 келін көтеріп, жаңа әлем рекордын тіркеді. Оның қанжығасында жұлқа және серпе көтеру жаттығу бойынша тағы кіші алтын медалі бар. Жалпы бұл жарыс наурыздың 15-іне дейін жалғасады. Оған әлемнің 50 елінен үздік деген 200-ге жуық спортшы қатысып жатыр. Айта кетейік, бұл бәсекеде Қазақстан атынан 5 зілтемірші өнер көрсетіп жатыр. Оның үшеуі Жетісу өңірінің саңлақтары. Бірер күнде Ольга Пастухова да 81 келі салмақта өнер көрсететін болады. Бұл жарысқа спортшылар көп уақыт дайындалды. Түркияда оқу жаттығу жиынын өткізіп, Талғар ауданында шеберлігін шыңдады. Сайрамкез бен Сайханның әлем чемпионатында топ жарарына сендік. Саңлақтарымыз үмітті ақтады. 10-шы күні Ольга Пастухова жарысқа түседі. Осыдан 2 жыл бұрын әлем чемпионы атанған Ольга бұл жолы да намысты қолдан бермейді деп ойлаймыз. Елімізде футбол маусымы басталды. Өткен сенбі жексенбі күндері Қазақстан Премьер Лигасының бірінші тур ойындары өтті. Алматы облысының Жетісу клубы өз алаңында Көкшетаудың Оқжетпесін қабылдады. Бұл кездесу маусым ашар ойын болғандықтан жерлестеріміз жанкүйерлері алдында аянып қалған жоқ. Тартысты өткен матч жайлы Жарқын Нұрланұлы айтып берсін. Жетісу командасының құрамы биылғы маусымда 40%-ға жаңарған. Ұжымға 7 легионер мен жергілікті 3 жас ойынша алыныпты. Жаңа маусымды тың күшпен бастаған жерлестеріміздің алға қойған мақсаты алғашқы төрттіктен көріну, яғни жүлделі орынға таласпақ ниетте. Сондықтан жетісулық жігіттер алаңға жігерленіп шықты. Төреші асқырығы естілісімен қонақтар қақпасына шабуылды үдетіп, ойын тізгінін бірден өз қолдарына алды. 9-шы минутта сәтті шабуылдап, қарсыластар қақпасынан саңлау тапты. Абылайхан Махамбетов бұл кездесуде ғана емес, биылғы маусымдағы алғашқы доптың авторы атанып отыр. Ал ойынның 23-ші минутында бұрыштама добына бұрын жеткен Никита Наумов қақпаға допты баспен дәл бағыттап есепті еселеді. Алаң иелерін бұл күні тоқтату мүмкін болған жоқ. 30-ші минутта Елжас Алтынбеков Жетісу пайдасына 3-ші голды соғып, талдықорғандықтардың мерейін үстем етті. Первый гол, второй. Біздің қақпаға бірінші, екінші гол стандартты жағдайда кірді. Оған біз дайындалған едік. Алайда ойын барысында ойлағанымыздай шықпады. Гол соғар сәттерді туғызғанмен шешуші сәтте мүлік кеттік. Үзілістен кейін қонақтар намысқа тырысып бірнеше шабуыл ұйымдастырды. Соның бірінде Жасұлан Молдақараев есепті бір допқа қысқарта алды. Алайда бұдан әріге олардың шамасы жетпеді. Жетісулық жігіттерге ойын тізгінін
беріп қойды. Алталы орандықтары болса, жанкерлер қолдауынан күш алып, оқ жетпестің қақпасын жиі торуылдады. Бұған дейін екі голға ассистент болған Ненад Адамович допты әдемі әдіспен бойынан асыра теуіп қарсыластар қақпасынан бірақ шығарды. Ойын аяғына таман талдықорғандық жас шабуылшы Айбар Жақсылықов жетісу пайдасына 5-ші голды соғып кездесудің нүктесін қойды. Все произошло так, как мы планировали. Біздің жоспар толығымен орындалды. Бір голды өз қақпамызға жіберіп алдық. Дегенмен бұдан кейін қорғаушылар қателескен жоқ. Енді келесі кездесуге дайындалатын боламыз. Жетісу келесі кездесуін сырт алаңда өткізбек. Онда Қызылорданың қайсарымен күш сынасады. Маусым ашар ойынын сәтті бастаған жерлестеріміз келесі матчта да намысты қолдан бермейміз деп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Қайрат Қасұрғанов, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен жаңалықтар осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.